Несие алушыга кепил боламын деп саубасыңызга сақина тілеп алуыңыз әбден мүмкін. Редакциямызға көмек сұрай келген Мәриям есімді бойжеткен тап осындай мәселенің шырмауында қалған. Сенемін деп сергелденге түскен ару енді не істерін білмей сандалып жүр. Осыдан бір жыл бұрын құрбыма кепіл болдым. Уақытында төліп тұрам, алаңдама деп айтқан болатын. Енді құрбым болғаннан кейін сендім. 3 айын өз төлеген шығар. Жарты жыл өткеннен кейін өзім төлей бастадым. Себебі банктен хабарласып, тез төлеуімді сұрап, сотқа береміз деп. Енді құрбыма хабарласайын десем, телефонын алмайды. Мені жаңағы қара тізімге кіргізіп тастаған. Осы жағдайыма байланысты заңгерлерден көмек сұраймын. Мәриямның мәселесімен заңгер Халида Нашербаеваның алдына бардық. Өйткені борышкерге кепіл болып, теңбетен қарыз алушы атанғандар аз емес. Көбінің үміті ақталғанымен, сеніміне селкеу түскендері де жетерлік. Бір ғана сұрақ, оларға енді қайтпек керек. Өзіне міндеттемені кепілге боламын деп міндеттемені жүктеген соң, ол әрине несие берушінің алдында міндеттемені орындау керек. Ол ішінара ма жаңағымен айтқандай ортақтасып, немесе толық па, ол өздерінің жаңағы рәсімдеген құжаттарына байланысты. Ал енді ол өзінің несие берушінің алдындағы несие алушының міндеттемесін орындаған соң, сол орындаған көлемде несие алушыдан өндіріп ала алады оны. Егер шарт пен заңда өзгеше көзделмесе, Азаматтық кодексінің 334-ші бабында ол қарастырылған. Тостың тіпті таныстың көңіліне қараймын деп, ақырында банктің алдында жерге қарағандардың көбі бұл мәселенің әу баста байыбына бармағанда, сондықтан заңгерлер кепіл болудың алдында бірінші кезекте қарыз сомасына және уақытына назар аударып, сараптап алу керектігін айтады. Қарыз алушы егерде төленбеген жағдайда несиелік тарихы бюросында екеуді кепілгермен екеуді несиелік тарихы бұзылады. Егер де сот жүйесінде қарыз алушы төленбеген болса, кепілгер Қазақстан Республикасынан шетелге кетуіне мүмкіндігінен айырылады. Ал егер банк кепілгерге талап қойып жатса, ең бірінші ол орындауға шешім қабылдаса кепілгер, ол туралы заемшыны ескерту керек. Лажбаса, жазбаша түрде. Егер банк іс қозғап жатса кепілгерге, онда сол іске заемшыны қосу керек. Өйткені заемшы істе қатыспаса, кейін кепілгер өзінің жасаған төлемдерін заемшыдан сұранысқа келген кезде, сол жерде ол өзінің бір жаңағы қарсы келетін сұрақтарын қою мүмкін. Қарыз алушыны көндіремін деп, кеткен шығынды өндіремін деп, бастысы алтыннан да қымбат уақытыңызды шығын қылатыныңыз анық. Оған қосымша төленетін салықтарды қосыңыз. Кез келген міндеттемені орындатуды талап еткен кезде, сол міндеттеменің мөлшеріне байланысты сотқа жүгінген кезде мемлекеттік баж төленеді. Мемлекеттің баждың көлемі заңды тұлғаларға 3% өндірілетін сомадан, ал жеке тұлғаларға өндірілетін сомадан 1%. Ал енді жаңа мен айтып кеткендей, нотариустар арқылы, атқарушылық жазба арқылы өндіретін болсаңыз, баждың көлемі төмендетілген болады және өндірілетін сомаға байланысты белгілі бір пайыздық мөлшерде есептеледі. Мамандар мұндай маңызды қадамға бармас бұрын заңгерлер кеңесіне жүгінген дұрыс деп отыр. Бастысы не болса да ақырын жүріп, анық басқаныңыз жөн.